Жыл сайын дамыған елдерде 100 мыңнан астам адамның ішкі ағзаларына операция жасалып, 200 мыңдай адамның ағзасы ауыстырылады екен. Ал Қазақстанда 5 мыңға жуық адам трансплантация жасату үшін кезек күтіп тұр. Дегенмен кешенді шаралар қолға алынып, бауыр, бүйрек, жүрек тағы да басқа ағзаларды ауыстыру көлемі артып келеді. Бірақ басты мәселе донор тапшылығы дейді дәрігерлер. 39 жастағы Гүлмира Төлебаева бауыр циррозына шалдыққан. Бауырды алмастыруға болатынын естігеннен кейін оған немере ағасының келіншегі донор болып, бауырының жартысын беруге келіскен. Операция сәтті өтіп, бүгін ол өзін жақсы сезініп отыр. Маған немере ағамның әйелі, келінім көмектесті. Қазір ол менің туған сіңлімдей болып кетті. Бала шағасының қызығын көрсін, алғысым шексіз. Сондай-ақ дәрігерлерге де ризашылығымды білдірем. Маған екінші өмір сыйлады. Бүгінгі күні Еуроодақ елдерінде ағза алмастыру үшін 50 мың адам кезекте тұрса, Қазақстанда 5 мың адам өз кезегін күтуде. 2012 жылы елімізде 56 ағза алмастыру операциясы жасалса, 2013 жылы 136, ал биылғы жылдың 10 айында 158 ағза алмастыру операциясы сәтті өткен. Енді осы мүмкіндіктерді өзіміздің халқымыз естігеннен кейін, бауыр циррозы және созылмалы бүйрек жетіспеушілігі бар науқастар қазіргі біздің ауруханаларға келіп түсіп жатыр. Қазақстанда донорлық ережелер халық денсаулығы мен денсаулық сақтау кодексінің 3 бабында көрсетілген. 169 баптың 8 тармағында тірі донордан ағза алмастыру тек адамның жазбаша түрде бекітілген нотариалды келісіммен жүзеге асады десе, 2 тармақта былай деп жазылған: ағзаны мәжбүрлі түрде алуға тыйым салынады, ал 3 тармақта адам органын сатуға қатаң тыйым салынады деген. Если, например, егер мысалы қайтыс болған адамның туыстары болмаса, оның миы өлгені расталса, онда ағза бөліктерін пайдалану мүмкіндігі бар. Дін танушы ғалым Асылбек Ізбайыров ислам дінінде ағза алмастыру үшін 3 мәселеге ерекше мән беру керек дейді. Біріншісі, 3 дәрігер донор болатын адамның қайтыс болғаны туралы үкім шығару керек, яғни қайтыс болғанын дәлелдеу керек. Екінші мәселе, бұл жерде яғни сол ағза ертең коммерциялық жолға түспеу керек. Және де үшінші қағида бұл жерде сол қайтыс болған адамның өзі немесе оның туған туысқандары осы ағзаны жасауға рұқсатын беру керек. Система, единый стандарт, национальный стандарт. Жиналған тәжірибенің арқасында елімізде ұлттық бағдарламаның қажеттігін сеземіз. Әрине, осының бәрін реттейтін бір жүйе керек. Себебі арнайы заңмен реттелмесе, біз жұмыс істей алмаймыз. Өйткені, бұл біздің саланың енді дамып келе жатқан бағыты, тәуекелге бармауымыз керек. Еліміздің бас кардиохирург дәрігері Юрий Пияның айтуынша, Шығыс Еуропада орташа есеппен жылына 50 жүрек алмастыру операциясы жасалады екен. Ал ұлттық ғылыми кардиохирургия орталығында соңғы 2 жылда 8 жүрек алмастыру операциясы ойдағыдай өткен. Бүгінде бізде адам ағзасын алмастыратын дәрігерлер тобы жеткілікті, бірақ донор тапшы. Көбінде қайтыс болған донорлардың органын алуға туыстары келісім бермейді. Сондықтан халықты бұл жағдайға түсіністікпен қарап, сана сезімін өзгертуге үгіттеу маңызды. Дегенмен донор тапшылығы әлі де өзінің өзектілігін жойған жоқ. Сондықтан дәрігерлер қайтыс болған бір адамның ағзасы өлім аузында жатқан 5-6 науқастың өмірін сақтап қалатынын халық дұрыс түсінсе екен дейді. Алайда ауыр ағзаңызды алмастырғанша күтініп, бауыр, бүйрек, жүрегіңізді сақтағаныңыз абзал. Жандос Жұмабек, Анатолий Поляный, Астана.